Сәлеметсіздер ме? Мен Аниса жекеменшік мектебінде екінші А сыныбының оқушысы Серікқали Мағжан Дастанұлы. Интернатта оқып жүр. Интернатта оқып жүр талай қазақ баласы. Жаңа өспірім көкөрім бейнеқордың саласы. Балам закон білді деп қуанар ата-анасы. Ойында жоқ олардың сәлем саласы. Орыс тілі жазуы білсем деген таласы. Өсеріне жазуға тырысар келсе шамасы. Нан таппаймыз демейді бірінші елдің аласы. Ижтихадсыз, михнатсыз табылмас ғылым саласы. Аз білгеннен көпсінсе, көп қазаққа епсінсе, кімге тияр панасы, орыс теріс айтпайды. Жаман деп оларды қаны бұзық өзі ойлар. Қу мен су болады, орысты қалар жарасы. Бұл іске кім виноват, Ресейдің қаласы, я қазақтың аласы.